Елімізде тұрғын үй бағдарламасы да жыл сайын жетілдіріліп келеді. Алайда баспанаға деген мұқтаждық азаймай отыр. Осыған орай алдағы уақытта жалдамалы тұрғын үй нарығын дамыту, жеке тұрғын үй құрылысын ынталандыру керектігі күн тәртібіне шықты. Иә, баспана мәселесі Батыс Қазақстан облысында да өткір күйде. Бүгінде Орал қалалық әкімдігінде 13 санат бойынша 11 мың адам пәтер кезегінде тұр. Бұдан бөлек 50 мың адам жер телімін алуға өтініш беріп қойған. Мамандардың пікірінше, баспанаға сұраныстың артуы табиғи құбылыс. Яғни сұраныс пен өсімді қатар екшесе, орташа есеппен Орал қаласында 2000 пәтер жылына жаңадан салынуы тиіс. Бұл мамандар есебі. Алайда 2005 жылдан бері бастау алған баспана бағдарламасы мәселенің түйінін толық тарқата алмай отыр. Бүгінде қала әкімдігінде 11 мың адам кезекте. Олар әлеуметтік әлжуаз топқа кіретіндер. Оларға арнап соңғы 3 жылда 4 арендалық үй 219 пәтер беріліпті. Кезек бойынша береміз ғой. Неге десем, оны квартирді жалдап қазір қалада тұру үшін 40 мыңдай төлейді. Оны арендный плат төлесе, олай қарағанда егер есе 2 бөлмелі болса, ол 6 мың теңге төлейді. Соған қосымша еще коммунальный услуги, ол кішкене жеңілдеу болады ғой. Баспаналы болудың тағы бір әдісі тұрғын үй банкі арқылы мемлекеттік бағдарламаға қатысу. Дәрігер Гүлнар Құрматова осы жолды таңдапты. Алғашқы салымын 6 жыл бұрын салған ол, жуырда жаңа пәтердің кілтіне ие болмақ. Мемлекет біршама көңіл бөлініп отыр. Қазір мүмкіндік мол бар. Тұрғын үй алуға, баспана алуға өте қуаныштымыз. Мемлекеттік тұрғын үй бағдарламасы бүгінде екі бағытта өрбуде. Біріншісі салым жинақтау арқылы болса, екіншісі жас отбасыларға арналған. Оған сәйкес жас жанұя жаңа үйде 8 жыл бойы тұрып, осы мерзімде пәтердің жарты бағасы мөлшерінде қаржыларын жинақтайтын болады. Қазіргі күні бөлінетін 270 пәтердің пәтерге 700-дің үстінде азамат біздің салымшыларымыз өтініш білдіріп отыр. Облыс бойынша салымшылар саны 11 мыңнан асып 12 мыңға жақындап таяп қалды. Күннен күнге өсіп отыр. Елбасының тұрғын үй мәселесіне ерекше назар аудару туралы тапсырмасы тұрғындардың көңілінен шығып отыр. Облыста 2020 жылға дейін 160 мың шаршы метр жалдамалы үй салу көзделген, ал қолжетімді баспана бағдарламасына 79 миллиард теңге бөлу жоспарланған. Батыс Қазақстан облысының Ерденбек Жылқайдарұлы, Қайырбек Сариев, Қазақстан ұлттық телеарнасы.